әргім үйінде жүргенше қызың жанында болайын деді күйеуі. Күйеуі болайды болмайсың деді. Қызың жанына жолатпады, қызымен сөйлестірмеді. Ішкен тамағы итер нетіп отырды оны қалай қалай. Келінің қолынан шай іше алмаймын, келінім нашар болып тұр ғой. Ауан келінім маған қарай ма, дұрыс қарамай ма? Біреуінің қолында тұрып та көрді ма әйелім қайтыс болғаннан кейін? Ал енді менің онда жағдайым өте жақсы болды деп айта алмаймын. Көп тұрамын ма, аз тұрамын ба? Осынан кетпеймін, осы қарауатымнан кетпеймін отырып бір жаққа да. Қарттар үйінде қарсыламыз демеген мұндағылар, олар аяғын оралған немерелеріне шалынып жүретін шағында, бастық баласына әлі де ақыл айтар қауқары бар кезінде, бұлдырлаған немересінің тірін қызықтап өз үйінің төрінде отыруы тиіс еді, бірақ бұйырмапты бұл уақыт. Зұлмат аштықтан аман қалғанда да, сұм соғысты да көзі көргенімен, көрер жарғы қарттыққа жеткізгеніне тәуіп айтқан бұл кісілер. Бірақ таяққа сүйенген шағында тәрбиешіге тәуелді болармын деген ой үш ұйықтаса түстеріне кірмеген. Сұрақ сол, ардагерлер үйіндегі қарагөз қариялардың 80%-ның бала шағасы немере шөбересі бар. Дегенмен қарттарды кінәлау кінәрат болар, туған баласы сырт айналған апа-аталардың ардагерлер үйіне келудегі тағдыры да саналуан. Саған қасіретті қара шалмын бұл күнде қара шалмен санасарғым. Жанымды жегідей жеп қарттар үйі күн сайын қуат кемен аласардым. Он шатар емесі дау пәтерінде осында тастап кеттің әкелдің де. Сынаптай сыртым берсе туған балаң тірдей өлген ғой әкелінде. Серік ақсақалда аяулы жар балаларына ақыл шаке болған, бір кездегі өбірлі-шүбірлі бақытты отбасының бір ақ күнде айтпай келген тілсіз жау берекесін кетіріпті. Қызыл жалынан 7 бірдей баласы қаза тауып, артынан ұлы көз жұмған. Қайғыдан құса болған жарыда көп замай бақилық болады. Көп балалы отбасынан қалған жалғыз тұяқ деп қария қызын жағалаған, бірақ қарттан күйеу баласы кері айналыпты. Әргім үйінде жүргенше қызым жанында болайын дедім күйеу. Күйеу болайды болмайсың деді. Қызын жанына жолатпады, қызымен сөйлестірмеді. Ішкен тамағы итер нетіп отырды, оны қалай қалам. 80-нің екеуіне келген Анюза жейде келіннің қас қабағына қарап, немерелерінің маңдайынан иіске алмай кеткен қариялардың бірі. Каренесінің қасынан көргісі келмеген кесапатты келін, балаларының әжесін ардагерлер үйіне апартқызған көрінеді. Түн ұйқысын төрт бөліп өсірген анасына ұлы да қамқор бола алмаған. 9 жыл бойы қарттар үйінде жатқан қарияға жақындарынан тек немересі деп келеді екен. Тәлімгер тентегіне әжесінің өзінен гөрі зейнетақысы артық. Айына бір рет келуінің сыры да сол көрінеді. Айына 27 мың алатын едім, соның 20 мың собалаға немереме беріп тұрмын. Ол әлі мына осы айдың ақшасын келген жоқ әлі. Қос жанарынан айырылған Сәния жейде келінің көңілінен шығу үшін ұршық иіріп көрпе жастық тіккен. Алайда іскерене мүгедек кейуананы керек етпеген келіншек қарияны қыстың қара суығында далаға қуып әлек салған. Отбасының берекесін кетірген соң жалғыз ұлы өз қолымен қарттар үйіне тапсырған. Келіннің қолынан шай іше алмаймын, келінім нашар болып тұр ғой. Келінім нашар болып тұрса да кетемін. Мен келінге бара алмаймын. Келінге бара алмаймын, барсам кеткен болайын да, но жа келініме. Мен қазір совсем да мен жаман енді. Көп тұрамын, аз тұрамын ба? Маған осынан кетпеймін. Осы қарауатымнан кетпеймін қызым бірем. Пока деток воспитала, сколько слез я пролила. А дети выросли, удрали. Кто на север, кто на юг. А ты, бабка, оставайся, проживешь уж как-нибудь. Ал төрт баласы бар қанапия қартқа да қадірлі төр қарашаңырақтан бұйырмапты. Құдай қосқан қосағы көз жұмған соң бір қыз үш ұлынан көре алмаған мейірімді осы жерден іздеп келген.
Оған келінім маған қарай ма, дұрыс қарамай ма. Бір оның қолында тұрып та көрдім, әйелім қайтыс болғаннан кейін. Ал енді менің онда жағдайым өте жақсы болды деп айтамын. Біз тілдескен қариялардың барлығының баласы бар, бірақ бар болғыр әлгі безбүйрек балалары әке-шешесінен бас тартқанымен олардың зейнетақысынан жермеген. Керісінше ақсақалдардың ақшылатын уақыты таяғанда осы маңды торуылдап жүргені, немерелерінің маңдайынан иіскеп қалар жалғыз күнді байқұс қарттар асыға күтеді. Өйткені сол сәтте таяққа сүйенген кейуана өзінің тастанды екенін естен шығарып, бір сәт болса да бақытқа бөленеді. Келіп тұрады, әсіресе мына айдың аяғында зейнет ақыларын берер кезде ұшырғы машина сыймай кетеді келетін адамдарға. Келіп сол кісілердің 5-10 теңгесін алып кетуі. Әкең де осы жерде өлер енді, тәңірдің жазғанына көнер енді. Уа жалған сағындым ғой тым болмаса алып кеп бір ескетші немеремді. Жесірін қаңғытпаған, жетімін жылатпаған қазағыма қарттар үйі қайдан келді? Атанасын бағудан бас тартқан безбүйрек бала неге көбейіп келеді? Қарттығын қарттар үйінің қабырғасында өткізіп жатқан қария нені армандай? Сол балдардың қолында болсам екен деген арман бар ғой. Бұл жөнде аздаған жарнамадан соң. О жаратқан жалғыз балай бердің сен, қуанғаннан жарылғандай болдым мен. Артқа мұра қалса болды деп едім, тағдырыңа жазылғанға көнген жөн. Жалғыз бала татыр дедім отызға, арман болып ұшты қиял онсызда. Сөйтсем бәрі бекер екен қу дүние, жалғыз балам қатын құмар болсын ба? Сөйтсем бәрі бекер екен қу дүние, жалғыз балам қатын құмар болсын ба? Алпыс талқымдаған Фарида жейдің өткенде еске алғысы жоқ. Қажыған, қауқары таусылған, сәби сүйе алмаған жан жолдасы қайтыс болып, жалғыз жақыннан айырылып қалғанда осында келіпті. Өзі емдей болмайды әрине, енді құдайын салғанда көну керек адам, көнеміз, көніп отырмыз. Қазақстан бойынша қарттар мен мүгедектерге арналған 87 интернат үйлері бар. 30 мыңға жуық қарт аталмыш мекемелердің тұрақты тұрғынына айналған. Сондай-ақ 2012 жылы 65 жас теңсерген азаматтардың саны 6.6% құраса, 2017 жылы бұл көрсеткіш 7% жетеді екен. Бұл жан болса да қуантарлық, көңіл көншітерлік көрсеткіш. Бірақ ең бастысы қарттарымыздың қатарын көбейткендер ардагерлер үйінің ауласын толтырмаса болғаны. Ал ардагерлер үйін баспен еткен Сағадат ақсақалдың туғаны болмаса да асырап алған баласы бар. Бір кездері бақилық болған жұбай екеуі кішкентай сүйкімді қызды жетімдер үйінен бағып алып асыраған. Алайда аялап өсірген қыздары перзенттік борышын атқара алмапты. Өзінің туған анасы тастап кеткен бір кездегі тастанды сәби өзін бағып қаққан қартты тастан деткен. Бала шала жоқ, басты үй жоқ, мал жоқ. Өсін осында Алланың жазуы ғой, осында келдім. Бір тұяққа зар болған қарттың бірі Қалқабек ақсақал, балам болса шаңырақтың түтінін түтетіп, немерелерімнің қасында отырар едім дейді. Бәйбішесінен айырылған соң ағайынға керексіз болып, ақыры ардагерлер үйінен бірақ шыққан. Кемпірің болмағаны көйін, ағайын ішінде қайбір жақсылық бүгін? Бір ай тұрасың біреуінде, бір ай жарым ай тұрасың біреуінде. Вообще енді денсаулық болмады. Қазір бұл мекемеге біздің қазақ ағайындар басымырақ келіп жатқан жағдайы бар, мұны жасыра алмаймыз. Жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған қазақ үшін әрине бұл жатқылық. Сондықтан да қарттар үйі деген ұғым қазақта болмаған. Тарихқа жүгінсек, өткен ғасырдың 50-60 жылдары еңбекке жарамсыз, қамқорсыз қалған жандар үшін арнайы интернаттар салынған. Кейін бұл мекемелерге бала шағасына керексіз болып қалған қариялар алына бастаған. Сөйтіп батыстан бастау алған бұл үрдіс біртіндеп бізге де келіп жетті. Қарағысы келмейді оларға. Кар деген сайын олар бала болып кетеді ғой, кар адамдар. Сондықтан қарағысы келмейді, олардың кейбір қылықтарын көргісі келмейді көбісі.
тастанды тағдырлы қараусы қалған қарттар да тек мұндай мекемелерде ғана емес, көшеде де көп жүр. Сұрақ сол оларды көре-көре көзімізді үйреніп кеткен, құдды қалыпты жағдай секілді. Қартайған шағында әр баласының үйіне қонақ болып, төрде тұруы тиіс ақ жаулықты аналарымыз самайын ақшалған шағында көшеде қайыр сұрап жүр. Күнзаққа қолындағы қалбырын ары-бері өткендерге созып, оған түскен тиын тебенін санаған, өпірімдеп тапқанын басқа біреудің алақандай лашық үшін төлейтін қариясы көп қоғамда қатыгездемеске лаж жоқ. Квартирамыз ғой. Квартира тұрады. Ала шағы болмаса қайтеміз. Жоқ, мен өзім анау не келінім, жетім қыз, екі инвалид үйде бар. Соларға кішкене көмек. Бұл кісілердің арманы да бір күндік қайыр тілеп тапқанын үйіне апара сап немерелердің аузына тосқысы келеді. Алар дәрігерлер үйіндегі қарттардың арманы ортақ. Барлығы бірдей отбасы ошақ қасында ақылшы әке, мейірімді ана болып отырғысы келеді. Сол балдардың қолында болсам екен деген арман бар ғой. Армандарда анау айтқандай асқақ емес, бар болғаны осы ғана. Балаларының қасында тұрғысы келеді, немерелерін күнде иіскеп сүйгісі келеді. Алда жалда ана дүниеге аттанып кетсе, бауыр еті баласының өзін арулап жерлегенін, ақтық сапарға мемлекеттің емес, туғандарының шығарып салғанын қалайды. Шындық пенен сырлар айттым бағалы, жақсылық бар қиыннан соң шамалы. Әке шешең жынды болса, байлап бақ деген сөз бар дін исламда бағалай. Әке шешең жынды болса, байлап бақ деген сөз бар қазағымда. Айқау, ей даналау, даналы, даналы, ей даналы.